Майғайын алтын кен байыту комбинаты жұмысын тоқтатты. Бұған себеп қордағы алтын рудасы таусылған. Ал алдағы 6 жылға дайындалған 1 миллион тоннадан астам шикізат жердің астында жатыр. Әзірге оны шығаруға рұқсат жоқ. Өткен қаңтардың басында болған апаттан соң шахталарда жұмыс істеуге тыйым салынған. Ал кеншілер 1,5 айдан бері жаппай еңбек демалысында. Енді оларға комбинат ішіндегі мамандарды қосылды. Жұмыссыз қалғандардың жалпы саны мыңға жуықтайды. Облыстық еңбек басқармасы кәсіпорын уақытша тоқтатылғанын айтады. 1 сәуірде қайтадан іске қосылады дейді. 2024 жылдың 22-23 ақпанында жоспарлау бойынша фабриканың жұмысы тоқтатылады. Бүгінгі күні тоқтату бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жұмыскерлер жаңағыдай 50% жалақы алады. Және де қазіргі таңда оның саны бойынша ақпаратты осы жұманың соңына дейін ақпаратты жолдайды. Қанша адам жаңағы простойға кететкен. Айта кетерлігі, қаңтардың 3-нен 4-не қараған түні шахта аумағында жер опырылып ортасына түсіп болған құтқарушылар мінген автобус құлап кетті. Екі адамның денесі ертеңінде табылған, тағы екеуі әлі іздестіріліп жатыр. Майғайын кентінде 10 мыңнан аса халық тұрады. Тұрғындарды жұмыспен қамтып отырған негізгі жүйе құраушы кәсіпорын осы Майғайын алтын акционерлік қоғамы болатын.